Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздерге ерекше оңай жасалатын салатты ұсынатын боламын. Менімен бірге болыңыздар. Бізге керекті жарақ: картошка, морковь, жұмыртқа, колбаса және қияр қажет болады. Ең алдымен картошкамызды осылай видеодағыдай кесіп алып, оны кубик күйінде тағы да кесіп ыдысымызға салып отыратын боламыз. Одан кейін морковымызды да дәл солай кесіп кубик қылдырып турап алатын боламыз. Видеода көрсетілген барлық құрамды солай кубик күйінде барлығын кесіп дайындап алатын боламыз. Оңай әрі жеңіл салаттың түрі. Менімен бірге жасап көріңіздер. Салатқа қосатын құрамдардың барлығын кесіп болдық. Енді үстіне жарты қасық тұзымызды салып, кішкене 5 минутқа қойып қоятын боламыз. Содан кейін майонезімізді салып, жақсылап араластырамыз. Жақсылап араластырып болғаннан кейін жарты сағатқа холодильникке қойып қойсаңыз, өте дәмді болып шығады. Осыны тарелкамызға салып, ортаға ұсынамыз. Ас болсын, сіздерге ұнады деп ойлаймын.